Тікелей эфирде информбюро дәл қазір әріптесім Лаура Биғали әзірлеген «Жұлдыздар жарқырайды» жобасын көріңіздер. Украинаның танымал әншісі Тина Карльдің Қазақстанға келу мақсаты не? Я не хочу играть молчанку. Ұлыбританияда өткен халықаралық додада 67 елді артқа тастап, оза шапқан екі домбырашы Темірлан Олжабаев пен Ернат Наурыз қандай сырымен бөлісті. Домбырамен шетелді аралап концерт қойсақ деген өзіміз арман мақсатымыз болатын. Соған енді бір аяғымызды оң аяқпен соған бір қадам бастық. Әнші Индира Еділбаева қандай келісім шартқа қол қойған? Оны айта алмаймын. Что можешь звонить мне, кто сказал? Украинаның халық әртісі Тина Карльдің дәл осы әні YouTube, iTunes-те ең көп тыңдалған әндердің қатарына енген скандалатты әні қазақстандықтар арасында ең көп әрі жиі тыңдалған туындыға айналған екен. Бұл жайт Тинаны бейжай қалдырмады. Әнші қолы қалт еткенде бірден Қазақстанға ұшып келіп, қазақ халқының тұрмыс тіршілігімен танысуға асыққан. Песни из альбома «Красиво» стали популярными. Әдемі атты күй табағымдағы әндердің барлығы осы жерде танымал. Сондықтан мен үнсіздік танытқым келмеді. Сіздермен танысқым келді, кездескім келді, ән салып шабыттанғым келді. Әнші қазақтың лирикалық әндеріне қызығатынын жеткізді. Тіпті жақын арада ұлы ақын Абайдың «Көзімнің қарасын» репертуарына қоспақ, алайда оған қазақ тілін үйренуге уақыт қажет екен. Әзірге қазақ тілінде ән орындаған жоқпын, бәрі алда. Дегенмен қазақ тілінде ән салғым келеді. Тина журналистерге арнап лайв форматта кішігірім кеш ұйымдастырды. Кеште тек жаңа әндер орындалды. Қазақ жеріне алғаш рет табан тіреген әнші Тина әзірге асылған еттен дәм татып үлгермепті. Бірақ халық арасында көкбазар аталып кеткен базарға барып, біраз ақшасын құртыпты. Британияда өткен Golden Time таланттар шоуында жеңімпаз атанған Темірлан Олжабаев пен Ернат Наурыздың бүгінде бос уақыттар жоқ. Жұмыс кестелері толық. Беделді сайыстан кейін екі домбырашы жігіттің танымалдылығы одан сайын артып, түрлі ұсыныстарға жол ашылған. Жақында шетел аралап концерт қоймақ. Қазір сол кештерге қызу дайындалып жатыр екен. Алдымызда Турция мемлекеті бар. Өзіміздің түрік ағайындарымыз, қандас бауырларымызға барып үлкен кеш көрсетеміз. Одан кейін қазір Құдай қаласа 2021-де негізі 2020-да деген экспо байқауы бар Дубайдағы. Көрме. Экспо көрмесінде өзіміздің жеке кешімізді бергіміз келеді. Және Қазақстан Республикасы министрлік мәдениет және спорт министрлігімен бірге қосылатын концерттеріміз бар. Одан да бөлек үлкен ұсыныстар бар. Қос домбырашының мақсаты қазақтың қара домбырасын әлемге таныту, сол мақсаттарын орындау үшін бар күштерін салуда. Айта кетейік, наурыз айында өткен Golden Time талант байқауына домбырашыларды сайыстың басшысы шақыртыпты. Дода болғаннан кейін өте қиын болды деп айтсақ болады. Өйткені бір кезеңде емес, бірінші іріктеу болды, іріктеуден кейін жаңағы финал болды, финалдан кейін гранд финал болды. Сол себептен де енді бұл доданың бір ерекшелігі бұл аспаптық номинация бойынша жаңа домбыра бірінші орынға ие болды. Ал әнші Индира Еділбаева «Голос Украина» шоуынан кейін жарты жылдан соң белгілі әнші Дан Балан лейблімен келісім шартқа отырған, қазір жаңа әндер дайындап жатыр. Здесь услышали меня в Казахстане. Мені өз елім тыңдаса деймін, өйткені бұл менің туған жерім. Кейбір әндерді қазақша жазғым келеді. Дегенмен туындыларымның басым бөлігі тымыды көрермендеріне арналатын болар. Көрерміз. Осылайша әнші өз елінде бағаланғанын қалайды.